Алматылық өнертапқыш Еркінбек Бөкебаев Астанада өтетін экспо көрмесіне ұлттық стилде құрастырылған жылжымалы дүңгіршек ұсынбақ. Бүгін ол көпшіліктің қызығушылығына ие болған қайталанбас арбаны Астанаға келді. Ерекшелігі сол, жеміс-жидек пен көкөніс сатуға арналған мүлік табиғи әдіспен желдетіледі. Төбесіне күн қызуы мен жаңбырдан қорғайтын арнайы шатыр орнатылған. 4 жылдық орасан еңбектен кейін инновациялық сауда нүктесіне лайықты жиделі арба, ностальгиялық трейлер сынды 10 түрлі атау ұсынған. Былтыр елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Сарыағашқа жасаған сапарында киіз үй ішінде заманауи тіркемені көріп, оны қазақ арбасына балаған еді. Өнертапқыш техника ғылымдарының кандидаты Еркінбек Тәженұлы бірден осы атауға тоқтапты. Енді ол ілкімді жобаны дамытып, қазақ арбасы деген жеміс көкөніс кластерін құрмақ ниетте. Ол үшін 120 миллион теңгедей инвестиция қажет. Жылжымалы бір дүңгіршектің құны 4 миллион теңгеге жуықтағанымен сұраныс көп, дейді жоба авторы. Қазақ арбасы қолжетімді болу үшін алдағы уақытта саудагерлерге жалға беру мүмкіндігі де қарастырылмақ. Бүгін таңда біз бұның 6 данасын шығардық. Енді оған 100-ден аса тапсырыстар түсіп жатыр. Осы өткен аптада қаланың әкімшілігі бұның 20 данасын алуға келісім жасап, 1 майға дейін біз қалаға жоспарын құрып отырмыз.